Жалғастырсақ, Шымкент қаласындағы мектептерде 7242 кезекші сыныпта 100477 оқушы қашықтықтан 104393 оқушы білім алып жатыр. Өкінішке орай 65 мектеп оқушысы коронавирус инфекциясын жұқтырды. Оның ішінде осыған орай нөмірі 1-ші, 6-шы, 18-ші, 22-ші, 35-ші, 49-ші, 66-ші, 99-ші, 104-ші, 108-ші мектептер карантинге жабылды. Десекте аталған мектеп оқушылары 100% қашықтан білім алуда. Бұл жылы мектептер 259 жаңа модификацияланған кабинетпен толықпақ. Оның ішінде химия 95, физика 50, биология 82, STEM кабинет 13, робототехника 23, логопедиялық кабинет 7. Одан бөлік 205 панельдік тақта 28 мектепте спорт алаңын орнату үшін Шымкент қалалық сатып алу департаментіне өтінім берілді. Сонымен қатар барлық мектептердің сыртқа әжетханаларын жою жұмыстары басталды. Олардың саны 151 болатын. Заң жүзінде 36 мектептің сыртта әжетханасы болмаған. Ал әжетхананы бұзу туралы құжаттама дайындалған мектептер саны 61. Қалған 90 жаңа мектепте зерделеу жұмыстары жүргізіліп, шешім қабылданатын болады.